Арма құрметті көрермен, эфирде кешкі жаңалықтар, тізгінде Балмелшер, бүгін көретіндеріңіз. Менің намысыма тиет, мысалы, бір жерге барғанда, мемлекетім бар, мемлекеттік тілім бар. Депутаттың намысына тиген оқиға. Мәжілісмен қазақ тілінде қызмет көрсетпейтін мекемелерге шүйлікті. Тілге деген құрметті заң арқылы күшейту мүмкін бе? Өзі 5-ші сынып оқиды, сөмкесі 5 келі. Оқушылар жүк арқалап жүрме, әлде білім арқалап жүрме. Арнамыздың журналистері арнайы эксперимент жасады. Қазіргі кезде бізде сколиоз көп болып жатыр. Балалардың яғни дұрыс емес осанкасы, балалардың дұрыс емес өсуі соған байланысты. Енді Тазыйт біздің бренд десек ешкім таласпайды. Халықаралық кинология федерациясы жеті қазынаның бұл түрін ресми түрде мойындауына не себеп? Мемлекет басшысы орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіровті қабылдады. Ол президентке жаңартылған заңнамаға сай республикалық референдумға дайындық және ұйымдастыру жұмыстары жөнінде мәлімет беріп, орталық сайлау комиссиясының даму стратегиясын іске асырудың негізгі пектілерін баяндады. Кездесу соңында Қасым-Жомарт Тоқаев Нұрлан Әбдіровке бірқатар нақты тапсырма берді. Бүгін депутаттар жылы орнына қайта жайғасты. Мәжілісмендер каникулдан кейінгі алғашқы отырысын су жаңа залдан бастап, мемлекет басшысының жолдауы аясында іске асатын маңызды мәселелерді атап өтті. Алдағы уақытта активтерді қайтару мен банктерге қатысты жаңа заң қабылданатынын жеткізді. Сонымен қатар алдымызда салық жүйесін қайта електен өткізу міндеті тұр, деді мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов. Осы кодекс бойынша алдымызда ауқымды жұмыс күтіп тұр. Оған барлық депутат, барлық фракция атсалысады деп мен ойлаймын. Бұдан басқа біз президенттің экономиканы ырықтандыру жөніндегі шаралар туралы жарлық аясында жұмысты жалғастыратын боламыз. Мемлекеттік сатып алу туралы заңды қабылдау кезінде де біз бұл мәселені қараған болатынбыз. Енді осы тақырыпқа қайта оралатын кез келді. Мемлекеттік кәсіпорындарды басқарудың оңтайлы саясатын заңнамалық деңгейде бекіту қажет болады. Осы сессияда біз активтерді қайтару бойынша заңнамалы жетілдіруге бағытталған жұмысты жалғастырамыз. Отырыста тұтынушылардың құқығын қорғау туралы заң жобасы талқыланды. Халық қалаулыларының басым көпшілігі әуе компанияларға қатысты олқылықтарды атап өтті. Сондай-ақ электронды сауда жасайтын азаматтардан түскен шағымның өсуіне байланысты заңға біршама өзгеріс енгізіп мақұлдады. Қазақстанда маркетплейстер мен сатушылар қазақ тілінде қызмет көрсетуге міндеттеледі. Бұл туралы сауда және интеграция министрі Арман Шаққалиев айтты. Бүгін мәжілістің жалпы отырысында тұтынушылар құқықтарын қорғау туралы заң жобасы талқыланды. Сол сәтте ұтымды пайдаланған депутат Ринат Заитов қазақ тілінде көрсетілетін қызмет көңіл көншітпейтінін жеткізді. Өткені өз тілімізге қатысты заңда қатал талап жоқ, дейді ол. Бізде ешбір жерде анықталмаған мемлекет, конституциядан басқа жерде мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеруіміз керек біз. Сондықтан заңда нақты жазылу керек. Кез келген Қазақстан аумағындағы орындаушы және сатушы бірінші кезекте мемлекеттік тілде қызмет көрсетуге міндетті деп жазу керек заңға. Менің намысыма тиет, мысалы, бір жерге барғанда мемлекетім бар, мемлекеттік тілім бар. Бірақ мені барған жерде неге өзге тілде қарсы алады? Палата отырысынан кейінгі баспасөз мәслихатында ведомство басшысы тақырыпқа қайта оралды. Онда депутаттың көтерген мәселесінің орынды екенін айтты. Біз мына заң жобасында бұл норма бар. Қалай сіз мысалы қазақ тілінде сұранатын болсаңыз, сізге міндетті түрде қызмет көрсетеді. Ондай болмаса, онда сіздің тұтынушы жағынан сіздің ананені арыз жазатының құқығы бар. Ол жағынан біз мына мәселені тағы да қарайтын боламыз.
Әуе компаниялары бортқа қазақтың қасиетті қара домбырасын кіргізбейді. Бұл біздің ұлттық намысымызды қорлау деп түсінеміз. Мәжіліс депутаты Аманжол Әлтай үкіметке елдегі барша өнер қайраткерінің жанайқайын осылай жеткізді. Ал көлік вице-министрі Сатжан Абылалиевтің айтуынша, ұшақтарда музыкалық аспаптарды тасу олардың габариттеріне байланысты. Министрлік аспаптарды ұшаққа алып кіру үшін өзгерістер енгізуге дайын екенін жеткізді. Қазіргі күні осы авиакомпаниялармен бірлесіп, осы шаруаны қалай шешу бойынша тиісті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Керек болған жағдайда мына жол багажда тасымалдау, қол жүгін тасымалдау шарттарына өзгерістер енгізуге дайындалып жатырмыз. Барынша осы шаруаны әуе кемелерінің мүмкіндіктеріне байланысты шешуге тырысып жатырмыз. Арыстан Баб пен Бәйдібек ата кесенесі қала берді Сауран қалашығымен кеден бекетіне жеткізетін жолдар жөндеуден өтеді. Биыл 2,5 мың шақырым аудандық жол жөнделген еді. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында соны 10 мың шақырымға жеткізуді тапсырды. Түркістан облысына оның шамамен 1000 шақырымы тиесілі екен. Тілші тарқатады. Биыл еліміз бойынша жөндеуден өткен 2,5 мың шақырым жолдың 590 шақырымы да облыстың үлесінде еді. Бұл облыс аралық, аудан және ауыл аралық жолдар. Оның ең маңыздысы Түркістан Шәуілдір бағыты. Бүгінде оның 17 шақырымы аяқталған. Енді келесі жылы халық көп жүретін мұндай аудандық маңызды бар тағы 1000 шақырым жол жөнделеді. Президентіміз айтпақшы, аудан іші облыс аралық жолдарды жөндеуге 10 000 шақырымға жеткізу мақсатында біздің облысқа тиесілі, біз 1000 шақырымға жуық жолдарға ұсыныстар беріп отырмыз. Өздеріңізге белгілі, Түркістан Шәуілдір бағытындағы жол, Арыстан Бабқа баратын жолдар, одан кейін мынау Сауран қалашығы бар, одан да бөлек, мысалы, Бәйдібек ата кесенесіне баратын жолдарымыз жаңағы, сондай тағыда туристік нысандарға баратын жолдарды қалпына келтіру мақсатында. Ал жалпы еліміз бойынша республикалық маңызы бар бағыттар салынып, 12 мың шақырым жол жөнделіп жатыр. Оған облыстағы Мақтарал Жетісай аудандары мен Шымкенттің арасы, сондай-ақ Шымкент пен Түркістан қаласының аралары кіреді. Президент өз жолдауында мұндай ауқымды жұмыс бұрын-соңды болмағанын айта келе, оны соңына дейін жеткізу тапсырды. Автокөлік жолдарының жай-күйі өзекті мәселе. Мен бұл туралы осыған дейін де айттым. Биыл елімізде 12 мың шақырымға жуық жол салынып, жөнделіп жатыр. Қазақстанда мұндай ауқымды жұмыс бұрын-соңды болмаған. 2,5 мың шақырымға созылатын облыс аралық және аудан аралық жолдарды орта деңгейде жөндеуге арналған бағдарламаның мән-маңызы зор. Дәл осы жолдармен жұрт өте жиі жүреді. Сондықтан бағдарламаның ауқымын кеңейтіп, оған кемінде 10 мың шақырым жолды қамтуды тапсырам. Әрине, мұнда саннан көрі сапа маңыздырақ. Түркістан облысы Өзбекстан Республикасымен шекаралас жатыр. Сондықтан кедендік бекетке баратын жолда кеңейтіледі, дейді мамандар. Сондай-ақ көп ұзамай облыс орталығына соқпай өтетін Түркістан айналма жолының да құрылысы басталмақ. Әлия Мұхтарқызы, Әділбек Сұлтанхан, Түркістан 24. 3 миллион тұрғын 1 миллион тоннадан астам қоқыс жинады. Таза Қазақстан эко-акциясы басталғалы республика бойынша 100 мың тұрғын үйдің ауласы тазаланды. Ел азаматтары қоршаған ортаны күтіп баптауға бейімделді. Себебі тазалық жұмыстары өңір-өңірде ауыл аймақтарда белсенді жүріп жатыр. Сондай-ақ игі шараның бірі Түркістан облысындағы Қазығұрт ауданында да жалғасты. Экологиялық акцияға келгендер бір атаның баласындай біріккен. Ер азаматтар қолына орақ алып, шөп орса, әйелдер ағаштардың діңін ақтап, түбін әктеді. Ауыл халқы, белсенді жастар, мемлекеттік қызметшілер жас пен шенді ескермей бір жұмысқа жұмылған. Осылайша 170 адам 6 гектар жерді қоқыстан тазартты. Жалпы бұл Таза Қазақстан акциясының басты мақсаты елімізді, жұртымызды, ауылды, әрбір ауланы бүкіл Қазақстанның тазалығын сақтау, тек қана мынау экологиялық тазалық емес, адамның ой тазалығын, сана тазалығын, жүрек тазалығын сақтап, мынау болашақта Қазақстанымызды гүлденген, дамыған Қазақстанға жеткізу.
Ақпарат өкілдері мен өлке танушылар Қазығұрт ауданының аумағын тазартумен шектелмейді. Экология жанашырлары Сарағаш, Төлеби аудандарына да бармақ. Одан бөлек Жамбыл, Қарағанды, Ақмола, Ұлытау облыстарына аттанып, өңірлердің тазалығына үлес қосу жоспарында бар. Ондағы киелі тарихи орындарға күтім жасайды. Ол акцияның мақсаты, біз жаңа бұл акцияның ішінде осы бір бағытын ұстандық, ол киелі жерлер, тарихи жерлер, соған назар аударғымыз келді. Сол жерлерді, ол жер жаңа тазаланбай жатыр деген пікір жоқ, ол жерде біз өз үлесімізді қосып, ол жерлерде осы акцияны насихаттау. Одан кейін сол Жамбыл облысында полиция қызметкері, 11 ұлы бар, баласы бар, полиция қызметкері қызмет бабында сол жол апатынан қайтыс болды. Сол азаматтың үйіне барып демеушілік жасап, ол қолшымыз созбақшымыз. Айта кетейік, Қазығұрт ауданында Таза Қазақстан экоакциясы жүйелі жалғасуда. Бүгінге дейін ондағы ауыл аймақтарда 24 мың ағаш отырғызылды. Ұзындығы 62,5 шақырым болатын 8 өзен 6 су каналы тазаланды. Нұрдәулет Сыздық, Нұрболат Әмір, Түркістан 24. Мектеп сөмкелерінің салмағы қашан жеңілдейді? Бұл жаңа оқу жылы басталысымен ата-аналарды мазалайтын басты сауалдың бірі. Мәселен, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының баланың салмағы 30 кіл болса, портфельдің салмағы 3 кілден аспауы керек дейді. Бұл норма еліміздің білім жүйесінде қаншалықты сақталады? Ауыр сөмкенің қандай зардабы бар? Тілшіміз Назым Қайратқызы айтып берсін. Қазақстанда күн сайын 4 миллионға жуық бала дәл осылай мектепке артынып-тартынып барады. Дәрігерлер портфельдің салмағы нормадан асса, баланың омыртқасы қисайып, мынадай ауруларға шалдығатынын айтады. Сколиоз, кифоз, лордоз, сонымен қатар спина бифида деген ауру бар. Соларға алып келеді. Қазіргі кезде бізде сколиоз көп болып жатыр. Баларын, яғни дұрыс емес асанкасы, баларын дұрыс емес өсуі, соған байланысты. Ол егер де баларда сколиоз болса, дұрыс емес дамуы, сонымен қатар балардың дұрыс емес оқуына да алып келеді. Денсаулық сақтау министрлігі мектеп оқушылары үшін бос портфельдің салмағы бастауыш сыныпта 700 граммнан, ал жоғары сыныпта 1000 граммнан аспауы керектігін ескертеді. Ал оқулықтар мен оқу құралдары салынған портфельдің салмағы 1,5-нан 4,5 келіге дейін болуы тиіс. Ал оқушылар арқалаған сөмкенің салмағы дәрігерлер бекіткен нормаға сай келе ме? Бірге таразыға салайық. Қай сыныпта оқисың? 5-ші сынып. Оқушысының сөмкесі қанша килограмм екен? Мәссаған 5 келіге жақында қатты. 5-ші сыныптың оқушысы 4 келіге жақын екен. 2-ші сынып оқушысының мәссаған 3 келі болды. Сөмкен ауыр емес пе? Инжудың сөмкесі 5-ші сынып оқушысы. Инжудың сөмкесі 5 келіге жақын екен. Айбарыстың, яғни 1-ші сынып оқушысының сөмкесі қанша келі екен, Меке? 4 келіге жақында қапты. Ауыр емес пе сөмкен? Салмағы ауыр ма? Ауыр, ауыр салмақ. Аха. Ішінде не бар? Кітаптар бар. Кітаптар ауыр болып тұр ғой сонда, иә? Қай сыныпта оқиды баламыз? 1-ші сыныпта. Күнде өзіңіз осылай арқалап келесіз бе сөмкесін? Арқалап кетем, иә. Мектеп оқулықтары мен оқу құралдары ауыр ма, әлде дүкендердегі сөмкелердің өзі ауыр ма? Оны да тексеріп көрейік. Мәселен, мына сөмкенің салмағы 1 келіге жетер 70 ғана екен. Яғни бұл салмақ талапқа сай, ал балаға ауырлық түспеу үшін қандай сөмке таңдаған дұрыс? Ортопедиялық арқалығы болу керек, және де бала асылған кезде осы иығын қажап кетпеу үшін жұмсақ болу керек, және де баланың сумка таңдағанда өзінің бойына лайықты сумканы таңдау керек. Ал облыстық білім басқармасының өкілі оқулықтар оқушының жас ерекшелігіне сай басып шығарылатынын, сонымен қатар қазіргі таңда кез келген оқулықтың электронды нұсқасы барын жеткізді. Қазіргі таңда министрліктің арналы тікелей ұйымдастыруымен 95% оқулықтың электронды нұсқасы бар.
олар 13 баспадан жаңа электронды оқулықтар, әрбір оқулықтың сыртын көрсеңіз QR-коды бар. Сол QR-код арқылы телефоныңызға немесе компьютеріңізге электронды вариантын нұсқасын алып алуыңызға болады. Оқу білім бұлағы, білім өмір шырағы. Десе де балаңызға білім жүгін тым көп артып, денсаулығын құртып алмаңыз. Назым Қайратқызы, Досжан Аяған, Түркістан 24. Қаладағы ең ескі кітапхана. Түркістанда 1974 жылдан бері жұмыс істеп тұрған кітапхана бар. Қорындағы кітап саны 120 мыңға жете қабыл. Көне ғимарат жайлы келесі бейне материалда. 50 жылда ел жаңа, алайда кітапхана керсінше не ғұрлым көне кітаптарымен құнды. Аяғында аттап бассаң сарғыш тартқан кітаптың иісі мүңкіп тұр. Дегенмен ғимаратының қабырғасы қаусап, есігінің сықырлап тұрған түгі жоқ. Қайта жаңарып жөндеу көріпті. Осылайша талай-талай тұлғаға білім нәрін сусындатқан орталық бүлінбей, керсінше кітап қорын жылдан жылға көбейтіп отыр. Енді жалпы кітапханашы, кітап пен оқырман арасындағы алтын көпір дейміз ғой. Бізден осы кітапханамызға Ермахан Шайхы, өзіміздің жергілікті ақындарымыз Нұрмахан Назаров, Ахмет Төреқұл, Елтай Бимағанбетов, тағы да көп жас ақын жазушыларымыз бар. Солардың барлығы біздің кітапханамыздың оқырмандары. Кітапханадан келіп, кітап алып оқып, кітаптарын насихаттап ол кісілермен талай кездесулер өткен. Кітапханадағы әр қызметкер өз жұмысына адал. Оқырман әдеттегіден көп келсе қуанамыз дейді олар. Қазір туристік қалада зәулім-зәулім кітапханалар көбейген. Алайда бұл орталық әлі күнге өз оқырманын жоғалтпапты. Керісінше ғалымдар мен ұстаздар осында келіп бар керегін тауып қайтады екен. Бүгінгі таңда біздің ең басты мақсатымыз оқырмандарға кітап насихаттау болғандықтан, бүкіл республика бойынша бір ел бір кітап акциясы аясында жұмыс жасаймыз. Өзіміздің өлкеміз бойынша Түркістанның таңдаулы туындысы жобасы бар. Сонымен өзіміздің Түркістан қаласының, өзіміздің қаламыздың ішінде бір қала, бір кітап акциясы жұмыс жасайды. Кітапханада тіпті мүгедектігі бар жандарға арналған оқырмандар клубы бар. Шексіз мейірім деп аталатын клуб әр апта сайын бас қосып, рухани тақырыпта талқылаулар өткізеді екен. Айта кетейік, бұл мекеменің бар кітабын оқып шыққан оқырмандар бар. 120 мыңға жуық кітапты тауысқан кітапқұмар жайында жаңалықтарымыздың келесі санында айтатын боламыз. Балым Әлшер, Ержан Сейдәзім, Қыдыр Өтеш, Түркістан 24. Ұлттық тағамдар қойылып, ұмытылып бара жатқан дәстүрлер дәріптелді. Түркістанда өнерлі өлке фестивалі жалғасуда. Облыстық өнер фестивалі аясында ұйымдастырылған іс-шара қатарынан 2 күн бойы қала тұрғындары мен қонақтарына көтеріңкі көңіл күй сыйлайды. Негізгі мақсат ұлттық мәдениет пен Түркістанның туристік әлеуетін арттыру. Өнер бәсекесіне келген туындылар көздің жауын алады. Мәселен, мына қол өнер бұйымдарын Жандарбек Сүлейменұлы жасаған. 40 жылдан бері ұстаздық жолда жүрген шебер туындыларымның барлығы таза еңбек дейді. Себебі ағаштан ойылып жасалған бұл мүсіндерге сұраныс жоғары. Мұндағы әр жасалынған дүниенің өзіндік тарихы мен мән мағынасы бар. Алдымдағы жұмыстарым, бұл жұмыстарым 3-тен 1-і жаңағы сурет гуашьпен істегем, және соңғы кездері мына ағаштан табиғи түрде ағаштан мен келесек ұрпақтың осындайға тәрбиелеп жатырмын. Мысалға дейді, мына жұмысыма аты ордалы жылан деп қойғанмын. Ордалы жылан? Бірнеше жыландар мынау бейнесі, құстарым бар, мынау біздің дала құсымыздың бейнесі, неге мынау жаңағы тауымызда өсетін біздің жануарлардың бейнесі, неге мына жыландар айдаһарлардың бейнесі айналайын. Түлкібас десе алмасы еріксіз еске түсетіні анық. Одан бөлек түрлі ұлт пен ұлыстың басын қосқан мекен екені мәлім. Сондықтан да көрмеге славян, орыс, өзбек, түрік сынды ұлттардың ұлттық тағамдары көрмеге қойылған. Одан бөлек салт-дәстүр мен әдет ғұрыптары дәріптелді. Алғашқы күнде мұнда қолөнер шеберлерінің туындысынан өзге жергілікті өнімдерде көпшілік назарына ұсынылды. Сондай ақ қол кесер, қымыз мұрындық сынды ұмыт болып бара жатқан дәстүрлер дәріптеліп көрініс қойылды. Ұйымдастырушылар осылайша өзге өңірден ерекшеленуге тырыстық дейді.
Бұл жерде біз бүгін қазір Машаттағы махаббат атты мақталы қалық театры спектакль қойылым қоятын болады. Және ертеңгі бағдарламада қалықтық атағы бар Арша тобының концерті болады. Жеке сонымен бірге барша ауыл шаруашылық өнімдерінің көрмесі, түрлі ұлт өкілдерінің этна көрмелері, сонымен бірге ұлттық салт дәстүрімізден түрлі дәстүрлеріміз көрсетілетін болады. Мәдени іс-шара екі күнге жоспарланған. Бүгін қолөнер туындысы мен көрініс қойылса, ертең ұлттық ойындар сайысы өтеді. Ал кешке гала-концерт ұйымдастырылады. Жалпы өнер бәсекесіне табиғаты тамаша Түлкібастан 300-ден аса өнерпаз келген. Шынар Әділханқызы, Ержан Сейдәзім, Түркістан 24. Түркістанда тегін қолөнер мектебі бар. Мұнда 10 жастан 15 жасқа дейінгі балаларға 9 қолөнер түрі үйретіледі. Ал ең бастысы ұстаздардың өзі танымал шеберлер. 10 жылдан астам уақыт бойы шәкірт тәрбиелеп, әрі ұлттық өнерді дәріптеп жүрген қолөнершілер жайлы тілшітар қатады. Ұлы Жібек жол бейнеленген бұл туындының ерекшелігі кезге басылғанда. Мұнда әр бейнені салу үшін ең алдымен кездерді бояйды, сосын барып кезге үйлестіріп орналастырады. Былай қарағанда оңай болып көрінгенімен, бұл туындының авторы Мунира Тахирдинова бұл қолөнер бұйымын жасап шығу үшін өзінің бір апта уақытын арнаған. Мунира Рахманбердіқызы 12 жылдан бері осы қолөнер мектебінде қызмет етеді. Негізгі мамандығы суретші. Алғашында балаларға сурет салудың қыр-сырын үйреткен ол, кейіннен оны кезге салу өнерінде қосқан. Балалардың да бұл өнер түріне қызығушылығы артып, қазір күрделі деген шығармаларға дейін жасайды. Қолөнердің бұл түрі қиын болғанымен, төзе білген жан үшін керемет туындылар шығады дейді шебер. Бірінші, ол үшін біз эскизін жасап аламыз суретін, жүннен талдырма жасаймыз ақ кезден, оның бетіне өздері сурет салады, сол суретті әр түрлі бой алған жүндермен өзінің әдістері бар, сол әдіспен орындаймыз. Қазіргі таңда сурет салудың да көп деген жаңа техникалары бар. Мысалы, заманауи интерьерлік картина дейміз, үйлердің ішін, ғимараттың ішін безендіру үшін әдемі картиналардан пайдаланамыз. Сол суреттерді осындай оқушыларымыз осы жерде салуды үйреніп бастайды. Балаларға бұдан бөлек ағаш, былғары өңдеу, зергерлік өнер, керамика және мүсін жасау, тігін-тігу сынды қолөнер түрлері үйретіледі. Аталған мектеп облыстық білім басқармасына қарайды. 2016 жылдан бері ұлттық ЮНЕСКО ұйымына мүше. Мұнда 40-тан астам шебер ұстаз балаларға сабақ береді. Бүгінге дейін бұл мектептен 1700-ге жуық шәкірт шыққан. Түркістан облыс болғалы, облыс орталығына айналғалы туризм саласы дамып жатыр. Күннен күнге қалаға мыңдаған жүздеген туристер келіп жатыр. Жалпы сол туристердің осы қаламыз мәңгі есінде сақталатында етіп, осы біз қолөнерді дамытып, жаңартып, жасартып ол кісілерге ұсыну. Қолөнер бұл ата-бабамыздан келе жатқан біздің ұлттық дүниелеріміз. Жалпы оны енді әрине біз дәріптеп келе жатырмыз. Балалар қолөнер мектебіне сабақтан тыс уақытында келеді. Күніне бір сағатын өзі таңдаған өнер түрін үйренуге арнаған оқушы 4 жылда меңгеріп шығады. Содан кейін арнайы куәлік алады. Шұғыла Ғалиқызы, Дархан Балғынбек, Түркістан 24. Әлем экологиялық тиімділікті алға қойып, электромобиль өндірісін жолға қойды. Сарапшылардың мәліметінше, биыл жаһандық сатылымда электр қозғалтқышы бар көлік 10%-ға өскен. Тіпті қазір рухани қаламызда да бензинсіз көліктер көбейіп келеді, жылдам қуаттағыш орталықтары да ашылған. Энергия көзімен қамтитын көліктің қандай тиімді тұсымен көпшілік біле бермейтін құпиясы бар. Толығырақ Айдос Игіліков айтып береді. Өздеріңіз көріп тұрғандай, мынау қуаттағыш бұл автомобиль қуаттайтын бірден бір құрылғы. Бұл қазіргі сәтте Түркістанда жалғыз. Дәл осындай көлікті толық қуаттау үшін 600 шақырымға жүру үшін 4-5 мың теңге кетеді. Ал егер үйде қуаттайтын болсаңдар, осындай көлікті ол кезде 2 мың теңге кетеді. Ал егер жанар жағармай құятын болсаңыз, онда 15-20 мың теңге дейін қалтаңды қағатын болады. Бұл тек қана қаржы емес, сонымен қатар экологияға да үлкен оң ықпалын тигізеді.
Түркістандық Бекнұр Бекботаев күнделікті жұмысын электромобильмен қатынайды. Себебі жеке кәсіпкер күн сайын 50-60 шақырым жол жүреді. Сондықтан ол шығыны мүлде жоққа бензинсіз жүретін көлік мінеді. Ал мына ашылған электр қуаттайтын бекет оның өміріне шаттық сыйлады. Былай электромобильдің жаманы жоқ. Алғанымыз бір жыл болды. Бір жылда ешқандай проблемада кездеспедім. Чимкентке қатынап жүрем. Проблема жоқ, трассада қалдырмаған. Енді алған себебім, енді ногу со временем дейді, соймен бірге жүріп алған. Енді, не деймін, өзім алған BYD, Қытайдың автокөлігі 600 шақырымға жетеді. Жалғыз өз бір зарядқа, енді осы Акиматқа да хат беріп шыққанбыз, хат жазғанмын көбейтуге. Енді тек қана күтуде, бірақ былай қарағанда Түркістан қаласының өзінде 30-40 астам электрокөліктер жүреді. Электромобильдің жанармаймен жүретін автокөліктен айырмашылық көп. Қарапайым ғана мысал, ол қыздыруды да қажет етпейді. Сондықтан түріне, батареясының сиымдылығына, қуаттылығына қарай бірнеше топқа бөлінеді. Бір рет қуаттағаннан кейін электромобильмен кем дегенде 600-700 шақырымды еңсеруге болады екен. Кейіпкеріміз мұндай көліктердің елімізге қажет екенін алға тартты. Салық пен утилизбордан аулақ боласың дейді. Жер үйлерге тиімді. Олар өздеріне жәнегі зарядкасын, өзімен келетін зарядканы қояды. 7 киловаттық оны 10 сағат, 11 сағатта толтырып береді ол машинаны. Ол тиімді, өткені ол жер үйде 23 теңге есептесен, мен машинам 85-87 киловатт, сонда шығатын 1-2 теңге шығады. 2 теңге полный? 600 километрге 2 теңге шығады. Ал мынаның өзі, мысалы, қазір 85 теңге киловатты, полный бағы 6 теңге шығады. Ол да, енді 1000 теңге 100 километр тұрады. Енді қиын болып отқан жағдай ол бізде көп қабатты үйде болып отыр. Үлкені, қалай айтсам, бізде жеке зарядкан шығаруға оған жеке счетчик қой керек. Дамыған мемлекеттерде қолданыста болған электромобильдерге субсидия жасайды. Ал Қазақстандық көлік одағының президенті болашақта электрокөлік алуды жеңілдетуге арналған арнайы жоба әзірлеуде. Ол іске аса ма, аспай ма, болашақтың еншісі. Айдос Игіліков, Досжан Аяған, Түркістан 24. Қазақстанға таза тұқымының иесі деген мәртебе берілді. Тарихи зерттеулерде 4000 жылдан астам тарих бар ит тұқымының шығу тегі мен дамуы толық қамтылып, қазаққа тиесілі екені бекітілді. Ол үшін Халықаралық кинология федерациясы 100 итті тыңғылықты зерттеп шыққан. Естеріңізге сала кетейік, қазақы ит тұқымдарын сақтау, сондай-ақ оларды халықаралық деңгейде таныту мәселесі мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы бойынша қолға алынған болатын. Сөйтіп, бұл іс 2022 жылдан бастап Қазақстан Республикасы президенті іс басқармасының қарауын алынып, 2 жыл ішінде таза стандарты бекітіліп, ғылыми зерттеулер жасалынды. Енді алда болашақта бізді үлкен жүйелі жұмыс күтіп тұр. Ол жұмысты жалғастыру үшін асыл тұқымды тазылардың санын көбейту керек. Қазақстанмен шектелмей басқа елдерге, әлемде өтетін көрмелерде, іс-шараларда кинологиялық тазыларды танытып, сол шараларға қатыстыруымыз керек. Және асыл тұқымды сақтау үшін генетикалық зерттеулерді жалғастыруымыз керек. Бүгінге жеткен ақпараттар легі осы. Жағымды жаңалықтар көп болсын. Thank you.